Осы сендер ауылда асфальт, тротуар деген мүлдем білмейтін сияқтысыңдар ғой. Я, осы менің ауылым. Біздің ауылға қош келдің. Жұрттың балалары отбасы құрып, немере сүйдіріп жатыр. Ал біздің жүрісіміз мынау. Мен достармен танысып қой. Жомарт. Динара, танысқаныма қуаныштымын. Арманым орындалды. Тұрмысқа шықтым де. Қызық болады. Фу, бетәрмен. Мен ауылға тұрмысқа шықпаймын. Бәстесейік, үйренсең, менің әйелім босанғанда ұлымның атын Жомарт деп қоям. Ай, айтқаным, қайтпайсың, ә? Себебі ол жоқ. Оны өзім де таппай жүрмін. Менің ханзадам, қайдасың? Бәлкім қасында келе жатқан шығар. Мәселе бұлай, мен үйленуім керек. Саспа, бауырым. Бір амалын табармыз. Динара, ертең жігіттер сенің құрметіңе бастаңғы жасайын деп жатыр. Бастаңғы? Біз сонда қайда барамыз? Тауға барамыз. Қызық болады. Мам, бүгін кешке келін келіп қалуы мүмкін. А? Дайындалыңыздар. Қуат бізге көрсетемін деген тосын сыйын қайда? Алып қашу операциясы. Келін келе жатыр, иә, отыратын шығар. Жақсы болса бұл жер. Иә, иә. Келетін шығар. Келін келе жатыр. Келін келе жатыр. Жөндеп шашайшы, ауланың шаңы басыңа көтірмей. Ассалам алейкум аға. Ал, келін құтты болсын. Ей, қойшай. Балауқса бірденгі бұлдырмесіне жамайсыңдар. Ей, омжан бұлдырмей жасауға болмай ма? Сонда мен айтым керек. Осы қыстың межін сүнбей, Алматың ауарай сияқты құбылмалы, е? Біздің әке әнулы сияқты. Сүнбеді. Зерттелмеген. Жарайды оны қай беріш. Не ұжат? Динараны көндірдік. Айтпақ сен жеңілдің. Білем, білем. Қуат айтпайды. Айтса айтқаннан қайтпайды. Қорықпаш, өйдемді орындайым. Бірақ Динара менімен сөйлескісі келмей отыр. Ренжіп отыр. Іштен етпейді. Басында жаныңды жейді. Кейін жаным дейді. Айтпақшы, хабар жіберіңдер ме? Ой, хабаршылар кеткелі қашан. Қуғыншылар келе жатыр. Не болар екен енді? Мен несін ойымдайсың? Ауылдың психолог апалары аман болсын. Шешілмейтін тейін жоқ. Иә, шешілмейтін тейін жоқ. Дастан, бас шыдаусын. Өзінің зығырдан майнап келе жатса. Менің қызымды ұрлап, соттатамын. Көрсетем мен оларға жағдай жоқ, бейшаралар шығар. Үрерге еті сығарға беті жоқ.
менің қызыма көзін салып қойды. Алматыдан шыққанымызға 2 сағат болды. Жүргеніміз 100 шақырым жол. Осы қыз Қаракемер деген ауылда не істеп жүре? Анау Құралай деген құрбысы шақырған. Ауылға барамыз, демалам деген өзі ғой. Жүрегім сезбеді. Жібергім келмеген. Бекер жіберген екен. Қыз бен қойдың жүрмейтін жері жоқ. Қазір жетейін, шашын жылып қолына беремін. Мен қызымды ауылға байға беру үшін өсіріптім бе? Тездетсейші! Мына есегі арбамен ертең жетеміз ғой. Мен сенімен ешқайда бармаймын. Сен не айтсаң да маған бәрібір. Сосын бұл іске мен қатысым жоқ, түсін. Бірақ та саған орамал жарасады екен. Құралай. Жарайды, сөйлемеймін. Жомарт жігіттің жігіті. Ауылдық қыздардың арманы. Құрбым, бақытыңды бағалай біл. Қойын, жылама. Армандарым орындалмайтын болды. Әлем, шопинг, саяхат. Көріп тұрсың, жағдайлар жаман емес. Арманың әлі орындалады. Қош келдіңіздер, қадірлі қонақтар. Төрлетіңіздер, шаршамай жеттіңіздер ме? Қызым қайда? Көрсетіңдер. Ашуланба қарғам, қызың аман. Үйге кір, жолдан келдіңдер, шаршадыңдар ғой, төрлетіңдер. Үйге кіріңіз, үйге. Үйге кіріңдер. Үйге кіріңдер. Үйге кіріңіздер, қыз үйде. Жүріңіздер. Үйге кіріңдер, төрлетіңдер. Жүріңіздер, үйге. Е, менің қызымды алып, көңілің жайланды ма? Қолын сұрап келсең, той жасап беретін жағдайымыз бар еді. Енді бізден бір ағаттық кетті. Айыпқа бұйырмаңыз. Қыз бен ұлдың арқасында туыс боп қалайық. Динара жанды келін емес, қызымыздай көреміз. Я, дұрыс, әрине. Енді бізде қара табан қара жаяу емеспіз. Бала солай қалады, солай жасадық. Менің қызым қызыл дипломмен бітірген. О не дегеніңіз? Барлық күнәмізді жақсылап жуып шаямыз ғой. Менің қызым қаланың қызы. Шетелді аралап жүрген қыз. Барлық жағдайы жасалған. Ол ауылда қалғысы келмейді. Солда сөз боп па? Біздің балада қаладан оқыған. Әзірге бізде қартайып тұрған жоқпыз. Балаларды ұстамаймыз. Ел араласын, көрсін, білсін. Үй береміз. Мына дүниенің бәрін осы балалар үшін жинадық қой. Отағасы, солай ма? Дұрыс. Динарамыз жомат қаласа, қалада тұрсын. Қарсы емес біз. Жастардың қалауы сол болса. Соңғы сөзді қызыма берейік. Қаласың ба? Жоқ әлде кетесің бе? Динара, не бар мұнда саған? Жүр, кеттік. Жоқ, қалам. Жастар таңдауын жасады. Бұдан артық не керек? Қысқасы, құдағи, қош келдіңіз. Жастар бақытты болсын. Той-той боласын. Ой, құдағи. Жастар өмірі болсын. Той құтты болсын. Құдағи. Ал, құдағи жорып болды. Өмірлі болсын. Алла. Ух, бұл қашан бітеді. Мен осы үшін сыпыру үшін тұрдым ба? Тойға барардай, барыңды киіп алыпсың. Мына сыпыртқы неге жатыр? Олай емес. Былай, міне, былай. Қара дұрыстап. Мә. Ух. Кезінде бізге ешкім үйреткен жоқ болатын. Істегенің өзіңе жақсы. Сосын шай әзірле. Көп кешікпей ішке кір.
Алло, Ернар Ақылбекұлы? Иә. Маусымдық есеп? Өткіздім ғой. Қалай шы дұрыс емес? Мүмкін әзілдеп тұрған шығарсыз. Кешіріңіз, түсіндім. Қазір барам. Қуат қалайсың? Ей, жаман. Соға түскен бала пандай жүрің жығылып қалыпты ғой. Бастық қанды ішті. Не анау дұрыс емес, не мынау дұрыс емес. Қағаз толтыру аяқтала ма жоқ па? Компьютердің алдында отырып қартаятын болдық қой. Болды енді ашуланды. Қойшы. Айтпақшы, жұбайың жеңілденді ме? Перзентханада. Оған баратын мұрша жоқ. Айтпақшы, жұмысқа кешігіп келетін болыпсың ғой. Сол өгізге туған күн бұзауға да туады деген рас екен. Солай, солай. Алло, Динара тыңдап тұр ма? Мен жұмыстамын, кешке барамын. Түскі асқа бара алмаймын. Жоқ, қызықсың, қалай кетіп қаламын, жұмысқа енді ғана келдім. Жақсы. Қызығы, күніне осы рет қоңырау шалады, саған да солай ма? Рахат өмір бітті, бұзау. Сен маған көмектесші, маусымдық есепті бірге жазбасақ үлгеретін түрім жоқ. Шаршап кеттім бар. Қуат, негізі саған Құдай тілде берген, бірақ басты бермеген. Кішкене сөзіңді қысқартып, оны басыңа жалғаса, әжептер жігітсің негіз. Кетші, ашуыма тиме. Динара, аның саған ештен үйретпеген ба? Бұл әбден ашыған қамырды баппен жаса көрек. Міне, жай аласыңдағы шетінен оқтамен жаясың. Пышақпен жұқалап кесесің. Қиын емес, көрші ме? Мам, қазір үйрен алам. Бұлай қоя. Бәрін емес, қамырдың шетінен баста. Туу, онда тұрған не бар? Бәрібір бауырсақ жасаймыз ғой. Динара, баппен жасау керек. Баппен жасау керек. Былай, міне. Қиын емес. Туу, мына қызың жаны тәттісінай. Қорқпа, жақын тұр. Лақтырмай, жәйләп сал. Мам, келіңіз, келіңіз. Келіңіз, келіңіз. Не мұнау? Селфи. Көрсін мен қандай керін екенімді. Чиз. Ой, сенде селпілдетіп селпілдегенше үй шаруасын жасасайш. Тұрма, қара. Қазір бауырсағың күйеді. Ой, ұмытып кетіп болғай. Кешіріңіз, мам. Бибі, қашан тамақ ішеміз? Күтекті шашымыз ағаратын болды. Ағарса ағарсын. Қартайғың келмейді, ә? Қазір, дайын болады. Кейін ал, қол ұзарды ма десем? Әй, Күлпаш, ана келінді әптен еркелетіп жіберген. Қалай болса, солай киінеді. Басында бұлай ұстамағансың, болден бой бермейді ол. Әй, Күлпаш, келін болып келгенде киімін көрдің бе? Қып-қысқа ұялғанымдай. Жомарт жап жақсақ жігіт еді ғой. Сонда келіндерінің жолы болғыш келеді. Әй, ол келін үйді түк те істемейді. Аула сыпырғанын көрсең, ой. Күлкен келеді ғой. Солай ау деймін. Динара, жүр. Шелегіңді алда, сердің оң жағына кел. Қорқпа. Мам, қорқам. Қорқпа, жақында мына жерге. Кел. Мам, на төртеуіне салам ба? Түу, сенде. Күнде көріп жүрген, күнде келіп жүрген сер емес пе? Динозавр көргендей, сенде. Жайлап, желін жайлаптар. Күшім жетпейді, қап қатты. Қане, қане. Саусағыңды сүтке батырдағы, кезек-кезек сау. Жайлаптар, міне, осылай. Мәссаған, менің де қолынан келеді екен ғой. Тоқтама, жалғастыра бер. Mm-hmm.
Сүйіктім, ауылдың аруы болсын, жарайсың. Түү, жомарт, шаршап кеттім. Шаршама, мен сені жақсы көрем, бәрі жақсы болады. Жомарт, қалаға қайтайықшы, мен ауылда тұрғым келмейді. Қазір емес енді. Енді қашан? Уәден қайда? Үйленген соң қалаға барып тұрамыз дегенсің. Оны мама да, папа да біледі. Жан, тезірек қайтайықшы. Кейін сөйлесеміз. Мен киімді ауыстырып алайын, сен тамағыңды әзірлей бер. Жарай ма? Жарайды. Сабыр, Динара. Сабыр. Балан, тұрдың ба? Келі, отыр шайыңды іш. Қалғандар қайда ма? Әкем, жаңа ғана жұмысқа кетті. Келін ұйықтап жатыр әлі. Қалайша бағана ғана оятып едің ғой оны? Отыр, шайыңды іш. Жұмыстан кешіп қаларсың. Оятпа, ақыл болса оянар. Мама, айтыңызшы, келініңізге көңіліңіз толмай жүр ме? Балам, сенің үйленгеніңді көптен күткем, асыға күткем, бірақ та осында келін алам деп армандаған жоқпын, шын. Жақсы енді мам. Жаспыз ғой, бірте-бірте жақсарып кетер. Айта-айта шаршадым. Бізді қойшы. Мына сен ойлап, шайыңды беріп, бабыңды таппай ма? Ауылдың қызы құрып қалғандай, сен де бір қаланың ақ саусағына есің ауып. Мам, неге олай сөйлейсіз? Мен оны сүйем, түсінесіз бе? Саған жаным ашиды. Айтсам шешеммін. Махаббатшылын өзін. Әй, қанша айтам? Сезіммен емес, ақылмен жақсы көрі көріп. Оларға ақыл айтсаң да жақпайсың. Досым, сүйінші. Сүйіншің әзір айта бер. Мен тағы әке болдым өмірге. Жомарт кел. Сүнесің бе, Жомарт? Азамат! Жүрейсің! Мә, мұна саған сүйіншіңе. Қалай қуанып тұрғанды білсең ғой. Көрдің бе, өдеме тұрдым. Сен дейді осы бар, менде арман жоқ. Керемет. Енесіп тұрсың, бара бер, мен бастыққа өзім айтам ғой. Бара берейін бе? Бара бер. Рахмет, айтпақшы, кешке келіңдер, күтем. Динарандала кел. Жарай ма? Жақсы. Тойлаймыз әлі. Той алда, досым. Алло, жаным. Үйдемін. Қазір үйді тазылап жатырмын. Дәл қазір ма? Түү, неге ертерек айтпайсың? Жарайды, келе бер. Мам, біз Қуаттың үйіне барып келеміз. Келген соң қалған жұмысты бітіре салам. Не бар екен оның үйінде? Қуаттың әйелі перзентханадан шығады екен. Соған барамыз. Қазір, келіп келейін. Бір жұмыстың аяғынан шықпай. Кете беріңдер, өзім ақ істеймін. Сендерге күнімді қаратпасын. Не болды? Мам, пап, қалайсыздар? Мен аман, шешең жаман. Динара, дайынсың ба, тез шығайық? Дайынмын, қазір ерімді бояп алайын. Көлікте бояйсың. Не мынау киім, ұзын көйлек табылмады ма? Елден ұят тіпті. Бос, тез шығайықшы. Бейбі, саған не болған? Жап-жас қызға сон шалып тұрсаның не? Ұрыссам, тәрбиелеп жатырмын оны. Бейбі, балаң түйілден тұрамай, қиналып жүрген сәтті. Ұмыттың ба? А? Байқа тәубеңе жаңылайын депсің. Қойшы, болды. Сөйлеме маған. Бұдан кейін бұл мінезін көрмейтін болайын. Түсіндің бе? Келімі керісі шолма. Бала үшін бәріне көнуіміз керек. Жомарт, көрдің әне, күнде солай. Мен ауылда тұра алмайым, түсінесің бе? Динара, тағы бастадың ба сен? Онда басын ашып алайық.
біз қалаға кетеміз бе, жоқ па? Мен бармаймын ешқайда. Неге? Атанам тастап, қалада жалғыз телміріп жүргім келмейді. Олар сенеді маған. Әке шешім тастамаймын. Онда таңда не әке шешең, не мен. Еден келіп тұрсың? Қалаға бармасақ, бөлек шықпасаң мен кетем. Бұл үйде шыдай алмайым, жомарт! Бармайсың ешқайда. Барам, өзім білем. Сен мен тыңдамайды екенсің, мен де сен тыңдамайым. Қой демес саған болды. Қоймайым, өзім білем. Жомарт қайда бара жатырсың? Үйге. Заттарың жина, қалма жолынан бар, барат жерге. Жомарт, мен кетем, бірақ есіңде болсын, қайтып келмей. Баш бар. Рахмет бәріне. Мен шығарып салмай-ақ қой. Енді көрмегенім сен болсын. Отыр енді ауылда шоқ. Динара, мүмкін ойланарсың. Асық шешім қабылдап қайтесің. Ренжімеңіз, мен ойландым. Жақсы келін бола алмасам, кешіріңіз. Жақсы келін табыңызға тілектеспін. Өмірімді тасталған еткен үшін шек көремсен. Жалғыз тастап кеткен үшін саған өкпелімін. Жанымды жылап, көңілім құлазып, жалғыз кетіп барам, жалғыз. Бәлкім, сені таңдауында дұрыс шығар. Ал мен ол шешімге көрінгім келмейді. Кешір мені, мен сені ұмытпайым. Сен ата-анаңа керексің. Ал сен маған, мен сені ұмытуға тиіспін. Қарындас қалағыма. Балам, сен жылап отырсың ба? Жігіт емессің бе? Сен де бұрда езіліп, саған әйел табылады. Маңдайынан шертіп жүріп таңдаймыз.
Біз оны қуған жоқпыз. Өзі кетті. Не істейміз? Құлынам, саған ризамын. Бір әйелдің соңынан кеткен жоқсың. Ата-анасынан безіп жүргендер қанша ма? Болды? Осыма керегі. Арманыңызға жеттіңіз. Маған енді ешкімді керек емес. Мен ешқашан үйленбеймін. Түсіндіңіз бе? Маған қыз іздеп әуре болмай қойыңыздар. Тақиялы періштен дәурен өткен. Өмір өтеді. Ашу тарқайды. Жара жазылады. Енді Динара жаман келін болған жоқ. Мүмкін менің де қаталдығым шығар. Өзі келін болып көңгісі келмеді. Не істеймін енді? Балам, жүр, тамақ жейік. Әкең күтіп қалды. Жоқ, тәбетім жоқ. Сендердің баптарыңды таппай өтетін шығармын. Динар, сен ешқайда бармайсың. Келінің құтылып, несіне жесіп отырсың? Амантай, оны ешкім қоған жоқ, өзі кетті. Біреудің әлпеште отырған қызын қор қылып. Ақыл айтып алып қалуға болмады ма? А? Ертең келе жатқан не бетіңмен қарайсың? Жалғыз келінді қорғай алмай. Енді сен шықтың ба? Отыр осы үйде, төрт қабырға қомалып. Анда балаң жатсысан ау, нәрсіз бай, қасарсысып. Сен де ана дейді ау. Жақсы болсам, жұбатпайсың ба? Ана бала қайда кетті? Мен сені ешкімге бермеймін. Мен де сені ешқашан тастамаймын. Қазіргі жастар ұят дегенді білмейді. Мына келінге не болған? Кинодан көргендерін істейді ғой, қазіргілерде сана бар ма? Өліп өшіп не болды сонша? Әй, не істесе сол істесін. Әйтеуір бақытты болсыншы. Бізге не керек сол? Соны айтам. Бірақ қазақ қызына тән бе бұл?